Ақтау қаласындағы Есенов атындағы университеттің 5-ші қабатынан өрт шығып, 600-ге жуық студент пен оқытушы қауіпсіз аймаққа көшірілді. Алайда 4 адам жоғарғы қабаттағы тұтанған бөлмеден шыға алмай, арнайы техниканың және мамандардың көмегімен құтқарылды. Осындай сюжетке құрылған оқу-жаттығуда құтқарушылар дайындықтарын пысықтады. Өрттің тұтануы 5-ші қабаттан анықталған, ол жерде қазір адамдар қалып қойды. Міне, өрт сөндіру мамандар келді оқиға орнына. Алдымен адамды қауіпсіз аймаққа эвакуациялап, одан кейін өртті сөндіретін болады. Өрт 5-ші қабаттағы кадр бөлімінен шыққан. Себеп тоқтың қысқа тұйықталуы. Бастапқыда тұтанған жердің арты қызыл жалын қаласқан. Шарасыз қалған оқу орнының екі студенті жоғарғы қабаттағы балконға шығып көмек сұрады. Бұдан бөлек газ түтінінен қорғанатын арнайы киімді киген бірнеше маман университет ішін аралау кезінде түтінге уланған екі адамды алып шығып, жедел жәрдем қызметкерлеріне жеткізді. Апат кезінде алғашқы көмек көрсететін мамандар науқастарға аппарат арқылы өкпеге ауа жіберіп, олардың қан қысымын өлшеп, ауруханаға алып кетті. Ғимараттың іші толықтай тексерілгеннен соң өртті ауыздықтайтындар өздерінің ісіне кірісіп кетті. Тілсіз жау 60 шаршы метр жерді шарпып үлгерген. Сондай-ақ ішті түтіннен тазарту мақсатында арнайы құрылғылар іске қосылды. Мамандар тез арада қызыл жалынды өшірді. Бұның барлығы шұғыл әрекет ету тобы үшін мүмкіндіктерін тағы бір пысықтап алуға жасалынған оқу-жаттығу. Своевременно бывают такие пожары, которые неосторожность обращения с огнем, бывают факты. Өрттің әр түрі бар, қандай өрт болса да ол қауіпті болып саналады. Бізде өрттің көбі тоқтың тұйықталуына немесе қауіпсіздікке салғырттықпен қарағаннан болады. Ең бастысы біздер адам көп шоғырланатын сауда ойын сауық орталықтарын, кинотеатр, базар және кафелерді қатты қадағалап, бақылауда ұстап отырамыз. Сондай-ақ ең бастысы мұнай өндіру аймақтары да назардан тыс қалмайды. Ол жерлерде де үнемі оқу-жаттығу өткізіліп тұрады. Жалпы соңғы жылдары бізде ірі өрт оқиғалары тіркелген жоқ. Оқу тактикалық жаттығуға 57 маман мен 15 арнаулы техника қатыстырылды. Жаттығудың барысын бақылаған басшылық құрам құрылымдардың кәсібилігіне, жеделдігіне оң бағасын берді. Руслан Мұхан, Сәбит Балкебаев, жаңалықтар.